2020 жылы ет пен сүт 10-12%, шоколад өнімдері 5-7%, қарақұмық 5-6% қымбаттау мүмкін. Ресей үкіметі жанындағы сараптамалық орталықтың макроэкономикалық басқармасы осындай болжам жасады. Оған себеп газ, электр жарығысында өндіріске қажетті қызмет түрлері құнның өсуі дейді мамандар. Мәске осылайша болжам жасап жатқанда бағаның қымбаттауы қиыр шығыстағы тұрғындардың қалтасын қақты. Қытай мен шекаралас Хабаровск өңірінде коронавирус салдарынан тауар экспорты азайып, азық-түлік тапшылығы сезілді. Нәтижесінде баға шарықтап кеткен. Дефицит сезіліп тұр. Әсіресе көкөніс түрлері бос тұр. Барлығы қымбат. Я қияр, я қызана қалмаған. Қытайдан әкелінетін азық-түлектер тапшы. Сәбіз жергілікті өнім болып, жанымыз қалды. Қауіпті кеселдің өршуіне байланысты, қазір Ресей Қытаймен шекарасын жауып тастаған. Ал Хабаровск жақында болғандықтан азық-түліктің бір бөлігін осы көршілес елден тасымалдайтын еді. Енді шектеуге байланысты тапшылық бірден сезілді. Владивостоктағы жағдай да осындай. Одан бөлек Украинада 1 ақпаннан бастап коммуналдық қызмет тарифтері өсті. Газ 10%-ке қымбаттаған, ал интернет-провайдер мен кабельді телеарналарды пайдалану қызметі 20-дан 40 гривенге дейін өсті. Украина интернет-қауымдастығының айтуынша бағаның құбылуына материалдарға кететін шығынның көбеюі себеп болған. Экономикалық тағдарыс салдарынан Ливандағы инфляция деңгейі 30%-ке артқан. Күн санап азық-түлік пен өзге де тауар бағасы шарықтап барады. Айналымда америкалық доллар азайып, ливандық фунт көбейген. Бұл дегеніңіз инфляцияның өсуіне тікелей әсер етеді деген сөз. Дүкендерде азық-түлік тапшы, баға кемінде 40% өсті. Бұл реформаның емес, елді жайлаған жемқорлықтың кесірі. Тұрмыста жиі пайдаланатын заттар өте қымбат. Мәселен, күнделікті кір жуып, үй жинауымыз керек. Соған қажетті заттарға қалта көтермейді. Шығыс Африкада азық-түлік дағдарысына тап болды. Өңірде шегіртке қаптап, егінді күйретіп барады. Халықаралық мамандар онсызда қуаншылықтан зардап шеккен өңір. Шегірткеден кейін екі есе шығынға батады деп отыр. Айта кетейік, мұнда жыл сайын су тасқыны мен қуаншылық салдарынан кемінде 10 миллионнан астам адам зардап шегеді. Қазір егін жинау маусымы басталды. Біздің бар үмітіміз осы. Егер шегіртке егінді түгел отап кетсе, жыл соңына дейін азықсыз қалатын түріміз бар. Ал Германияда керісінше азық-түлік арзандаған, бұған фермерлер наразы. Сөйтіп өнімнің шығынын жабалмаған шаруалар ереуілге шықты. Алып сатарлар болса, тұтынушыларды тарту үшін тауар құнын одан сайын төмендетуге мәжбір. Германия канцлері Ангела Меркель бұл орайда тараптарға тиімді болатындай нарықтағы бағаны реттеуге шақырды. Жалпы бұл елдердегі бағаның құбылуы ішкі мәселерге байланысты болғанымен жаһандағы соңғы оқиғалар экономикаға әсер етпей қоймаса анық. Оның қатарында қауіпті кесел коронавирус, жыр болған Brexit, алыптардың текетіресі сауда соғысы бар. Мәселен, 2003 жылы Қытайдан шыққан індеттен әлем экономикасына 40 миллиард доллар шығын келген еді. Биылғы вирус бірден қара алтын құнына әсер етті, себебі Қытай тәулігіне 14 миллион баррель тұтынатын ең алып импорттаушы елдердің бірі. Әнуарбек, әзірге менде бар ақпар осы. Рахмет.